Асанбай Асқаров, бұл азаматтың аты жөні айтылғанда оңтүстік жұрты елең ете қалады. Өйткені басшылықта жүргенде елім деген есіл ер болған. Мәселен, Шымкент облысын басқарған 7 жылда 7 ұрпаққа жететін игі тірлікті қалдырды. Ұлтына деген ұлы сезіммен аянбай еңбек еткен арда азамат жазықсыз тұтқынға түсіп, азаптың ең азабын тартқан тұлға. Жамбыл облысының тумасы егер тірі болғанда 100-ге толар еді. Биігі аласармайтын Асқаровтың ғасыр тойын әр аймақ атап өтуде. Соның ішінде туған жері Жамбыл облысы Мерке ауданындағы шараға тоқталайық. Әріптесім Бағлан Байгөбек қызы көрші облыстың еске алуына куә болып қайтқан болатын. Бейне сюжетінде баяндап берсін. Жамбыл облысына қарасты Мерке ауданының жұрты қандай бақыт деді. Асанбай Асқаровтай қайраткерді дүниеге әкелген жерлес болған мекенде тұрады. Асқақ рухты азамат шыққан Меркінің орталығында Асқаровтың асқақ ескерткіші тұр. Таң сәріден сол жерге Шымкент Алматы қалаларынан қонақтар келіп гүл шоқтарын қойды. Ғасыр дарабозына көрсетілген құрметте шек жоқ. Күйкітірліктің күйбеңінен бір сәтке шыққан жұртшылық тек Асанбай Асқаров туралы әңгіме айтып, арқа жарқа болып, есті тірлігін еске алды. Барлық жасап жатқан сіздердің еңбектеріңіз, оның бәрі бағаланып жатыр. Біз семьямызбен бәріне қуаныштымыз. Ел жүрегінде, ел ойында біздің бабамыздың аты өшпей, ұрпақтан ұрпаққа жетіп жатқан болған біз тілектеспіз. Асанбай Асқарш, бүткіл мінекей өзің табиғи таланты береді. Кішкентай ғана тәтті деген ауылда туып, ел басқару саласындағы енді бірінші жұлдыз десем мен қателеспейтін шығармын. Ағаның енді талай-талай батасын алдық, талай-талай әңгімесін естідік, ақыл кеңесін тыңдадық. Енді менің ойымнан бір кетпейді. Осыдан бір 25 жыл бұрын ғой деймін. Сонау Балқаштың төңірегінде бір аңаулаға барып, бір ақсақалды үйде қонақта болдық. Сөм жаңа ақсақал, балам қай жерденсің деді. Аға, мен Берке деген ауданнан, Қызылсай деген кішкентай ауылданмын десім, өй, сен Асанбайдың інісісің бе деді. Иә, інісімін. Ойпырай, ол қандай керемет адам еді. Сәлем айтшы, мен Ленин орденін алған бәленше деген адамын деп ат жөнін айтты. Соны сәлем айт дегенсін, аманат болсын деп енді ағаның үйіне барып, аға барып сәлем айттым. Осындай сізге Балқаштың өңірінде мынандай деген ақсақал сәлем айтты деп күлді. Оған 1963 жыл дейді. Ой, сол жыл тегі сондай жақсы шығып еді. Ол кісі шабан қойшы болатын дейді. Жаңа жүз қойдан дүз бәленбай жаңағы қоз алған ба, сонда Ленин орденін өзім табып атым мынандай еді деп. Енді жаңағы еске сақтау қабілетінің кереметтігін айтамын да ағаның. Баяғыда аға Шымкентке оңтүстік облысқа әкім болып барғанда бір Әбдірахман Асылбек деген аға екеуміз аға қарнап ән жазғанбыз. Ол әнді талай естідіңіздер. Ана ютубта жүр қазір, Беренбек орындайды. Мынау менің туып өскен жерім бе, мынау менің сан жүрген белім бе, мынау менің алты арысты туысқан аспаралы мерке думан елім бе. Оған мен бір шумақ қостым. Меркеде бір алатаудың арқасы, танысмаған әр бұтасы, әр тасы, байлығымыз, шаттығымыз шалқыса, Асанбайдай ағалардың алқасы деп. Іс шараға қатысқандардың сөзінен ұққанымыз, Асқаровтың шарапаты талайға тигенін тағы да тереңірек білдік. Жамбыл, Алматы, Шымкент аймақтарын басқарған тұлға халықтың бақытын өз бақытына балаған. Өмірдің тәттісінде, талқысында теңдей татқан Асанбай Асқаровтың ғұмыр жолымен таныссаңыз, ұлт үшін күйудің қиындығын сезінесіз. Еліне деген махаббатына таң қаласыз. Мерке ауданының тумасы болған қайраткерді жерлестері ғасыр тойында биіктетті. Орталықта бірінші мектеп гимназиясына аты жөнін беріп, бюстін ашты. Бұл дәл осы білім ұясынан қанат қағатын ұрпаққа үлгі болып қана қоймай, қайраттандырып, дарабоз тұлғаның тірлігін қайталауға жол сілтейді. Осында оқитын оқушылардың кеудесін мақтаныш сезімі кернеп жүруі тиіс. Міне сол ниетпен аты жөні беріліп, жиылғанның жүрегінде сақталатын конференция өтті. Туған жердің туын биіктеткен тұлға атты жиынға ғалымдар, зерттеушілер, белгілі қоғам қайраткерлері қатысып, естен кетпес ерекше естеліктер айтылды. Асанбай Асқаров сияқты тұлғалардың мерейтойын Астанада атап өту керек. Оны бүкіл тек Жамбыл өңірі емес, Мерке өңірі емес, бүкіл Қазақстан біліп отыру керек. Мемлекеттік деңгейдегі тұлғаларды постановление бар,
100 жылдығын, 125 жылдығын, 150 жылдығын мемлекеттік өкіметтің қаулысымен мемлекеттік деңгейде өткізеді. Нағыз өз жұмыстарын істемейді бұлар. Кешіріңіздер, мүмкін артық кетіп атқан шығармын. Бірақ нағыз Асан Басқардың атын бір ауданға беруге болмайды. Осы Меркі ауданы бар ғой. Меркі ауданы бар, Меркі ауылы бар. Беруге болмай ма? Асан Басқарға тұратын дүние ғой. Осыны ойланайық халық. Бұның бәрін мәслихат дейді, басқа дейді, әкімшілік, бірақ халық шешеді. Егер халық айтылса, болады бәрі. Сондықтан халыққа байланысты, сіздерге байланысты, сіздердің активистке байланысты барлығы. Конференцияда Асқар Тұлға туралы естелік өте көп айтылды. Әрине, бір басқосуда ел үшін атқарған ісін баяндау мүмкін емес. Іске ұйытқы болған көсемдігі, шешіліп сөйлейтін шешендігі, ғалымдық кемеңгерлігі мен ұстаздық тәлімгерлігі, саясатшыға тән ұстамдығы, кесімді пікір кесекті ойымен баурайтын жазбалары жарияланды. Сізбен біз естімеген тарихтың шындығы ақтарылды. Мәскеуден келді дегенді айтамыз. Мәселе Мәскеуде емес еді. Мәселе ешқашан Мәскеуде болған жоқ. Қазақтың ашаршылықтан қырылуында да біздің қазақтың өзі кінәлі негізінен. Біз кінәні біреуден іздемеуіміз керек. Мына көрші өзбек қырғыз қырылып қалмайды, неге қазақ қырылып қалады? Біз ойлануымыз керек. Қашанғы біз біреуді кінәлаумен өтеміз? Адам негізінен адам болсын, ұлт болсын, өзінің кемшілігін өзі мойындау керек. Сол кемшілікті жою үшін жұмыс жасау керек. Бізде қазаққа осы жетіспей тұр. Асанбай Асқаровты тұтқындаған ол Мәскеу емес болатын. Оған мен көзім жетті. Мынау Қонаев биліктен кетті 86-да, 90-да. Содан кейін 87-ші жылы ақпан айында Қонаевты саяси бюроның құрамынан шығаратын жиын болды. Сол жиынның стенографиялық есебімен танысу барысында мен оны толық түсіндім. Сонда Қонаевтың сөйлеген соңғы сөзін сол жерден оқыған кезде стенографиялық есептен. Мына 90-ның кім ұйымдастырғаны, желдің қайықтан тұрғаны бәрі анық көрініп тұр. 90-ның негізгі ұйымдастырушылары өздерінен кінәні Қонаевқа, стрелканы бұрып, Қонаевты кінәлі қылып шығару керек еді. 90-ды Қонаев ұйымдастырды ғой. Асанбай Асқаровты тұтқындаған кезде де осы Асанбай Асқарұлына Қонаев осы 90 оқиғасын негізгі ұйымдастырды дегенді мойындатқысы келген ол негізгі бір пункт сол болды. Ұлыларды ұлықтау ұрпақтық парызымыз, бірақ біз кейде естен шығаратынымыз жасырын емес. Трайбализмнің кесірінен іске епті талайларға, тіпті кей тұста тарихқа балта шабылды. Бармақтай бағымен ғұмыр кешкен Асқаров туралы конференцияда сын пікірлер де айтылды. Менің жалпы өзімнің қызмет істеуіме негіз болған бір адам болса сол Асекең өмірі. Мен соғысқа ұқсағым келді, соғысқа ұқсап еңбек еткім келді, ұйқыда көрмедік, тыныштық жоқ. Бар жан тәнімізді салып, Асекеңде тура солай еді. Жан пида дейді ғой, жан пида қылып еңбек еткен арқасында сондай осындай халықтың ортасындағы ерке азамат болды. Асекеңнің, мен ойлаймын, осы бүгінгі мына 100 жылдығы Асекеңнің жаңа өмірінің, Асекеңнің осы істеген еңбегінің бәрін ашылып, халықтың осы аузына ілігіп, әсіресе жастардың жаңа көңіліне сіңімді болатын осында бір жаңа эпохасы басталды деп айтқым келіп отыр. Менің мысал үшін өте қатты көңілім қалып отыр. Біз 97 жылы Асекеңнің 75 жылдығын өткіздік осы Жамбылда. Ол кезде заман бөлек тұғын, бүгінгі де емес. Бүгін біз тәуелсіздіктің ең төбесінде отырмыз. Ешкімнің ақысы жоқ қазақтың. Осында қазақтың бір туар ұлына ауданның осында деңгейінде ғана кеш ұйымдастыру, енді бұл ешқандай былай адами ұғымға да мемлекеттік ұғымға да еш нәрсеге сыймайды. Ол туралы айтамыз да, ашықта айтып отырмыз оның бәрі. Сондықтан мен жалпы өзімнің жеке басымның ренішімді білдіргім келіп отыр. Иә, бұл біз бүйтіп қалай өнеге жасаймыз? Кімге сонда? Кім бар сонда? Асамасын артық тағы да мақтайтын. Біз оны біреу бай болса, елемесе жаңағы қазір қызметте жүрсе соған бар жалпақтап жүргенді жақсы көреміз де. Ал мынандай нәрсе бізге керек, ұлтымызға керек нәрсеге біздің уақытымызда болмайды, мүмкіндігімізде болмайды и соны ашып беруге шамамыз да келмейді. Сәлем қатыны қаланың әкімінің атынан алып келіп отырмыз, Мұрат Әтеевтің атынан. Ол жерден соғысын тілегі, ізгі тілегі түгел жазылған. Мен оқып сіздердің мазараңызды алмай ақ қойып, осы облыстың, Шымкент облысының жұртшылығына арнап жазған сәлемдемесі. Мына мектепке Allah'a emanet olun.
Асанбай Асқаровтың көзін көрген қызметтес болған әріптестері жиылған шараға қызы да қатысты. Сыр толғамдар қамтылған тарихи құжаттар жинақталған екі томдық кітаптың тұсауы кесілген рухани байлыққа қол жеткізу үшін таласқандарды көріп көз қуанды. Асанбай Асқаровтың құжаттары мен материалдары атты жинақты енді оқуға мүмкіндік туып отыр. Кітаптың лентасын елге белгілі ерлер қиды. Ортасында қайраткер іс-шара кейіпкерінің шәкірті болған Амалбек Тишанов та бар. Асанбай Асқаров мысалы ке рейтинг деген бар, әлемдік рейтинг. Бірінші орын, екінші орын рейтинг береді. Сол бүкіл парасатты, бүкіл қайраткер болсын, жазушы болсын, ғалым болсын, бәрібір адам ғой бәрі. Сондықтан адамға егер рейтинг жасасаң, оның потенциалына рейтинг жасасаң, Асанбай Асқаров ең жоғарыда тұратын азамат тұлға. Міне ең ол басшы болу мысалы ол бақ мысалы. Жақсы да басшы болады, жаман да басшы болады. Керек болса оны көріп отырсыңдар. Ал бірақ кейде айтады, ой, біздің республиканы басқарды дейді біреуді. Мысалы, көріп жүрсіңдер ғой. Ол әңгіме онда емес. Асанбай облысты басқарып жүріп-ақ, ол мемлекеттік басқарудан жоғары жұмыс жасады. Тек бағалай білу керек. Өкінішке орай біз бағаламай жатырмыз. Тұрар Рысқұловты бағаламай жатырмыз. Қонаевты өзінің деңгейінде бағаламай жатырмыз. Асанбай Асқаровты бағаламай жатырмыз. Жұмабек Тәшеновті бағаламай жатырмыз. Әуелбековті бағаламай жатырмыз. Міне қазақтың бір кемшілігі осындай тұлғалар өз деңгейінде бағалай білу керек. Енді Шымкентте Қуыршақ театрын кім ашты? Ешкім ашқан емес. Асанбай Асқаров ашты. Енді паркті бүкіл Қазақстанда бір адам ашқан емес. Асанбай Асқаров салды. Балалар темір жолын бүкіл Қазақстанда жоқ. Асанбай Асқаров ашты. Көрдіңіз бе? Жоқ нәрселердің бәрін Асанбай Асқаров ашты. Шымкент облысын соншалық жоғары көгерткені жай бермейді. Еңбек герой деген атақты мысалы. Еңбек ері деген герой деген атақ тек сондай жеңіске жеткеннен кейін берді. Ол Жамбылды облысын басқарғанда алған жоқ. Алматы облысын басқарғанда, Шымкент облысын басқарғанда алды. Сондықтан Шымкенттегі ең көп еңбек сіңірген Асанбай Асқаров. Асанбай Асқаров еңбек жолын орыс тілі пәнінің мұғалімі болып бастап, сөзіне берік, ісіне мығым қасиеті ел билеу ісіне алып келді. Атқа мінген жылдары ел жұртының шын жақтаушысы болған жанның зейнетке шыққандағы өмірі қуғын сүргінге түсті. Социалистік еңбек ері Ленин және Қызыл ту еңбек ері орденімен марапатталған марқасқа тергеуде 4,5 жыл тауқыметті кешті. Сол кезеңнен арнайы қойылым қойылып, өзекті өртеген өмірін тағы бір қырынан көрерменге көрсетті. Меркі ауданының мәдениет үйінде болған спектакльден жұрт тебіреніп, толқып шықты. Көзіне жас алып, ықыласқа бөленген бөлек жанға деген құрмет еселенді. Амал нешік? Қазір де халқының жайынан бұрын қарахан басын ойлайтындар, өз ғамын күйіттегендер аз емес. Міне сол пенделер көретін көріністі сахнадан көрдік. Асанбай Асқаров біздің Шымкентке 78-ші жылы келгенде мен ауданда комсомол комитетінің бірінші хатшысы едім. Қазіргі отырар бұрынғы Қызылқұм ауданы. Асекеңнің тәрбиесін көрдік. Асекеңнің кезінде партия совет қызметін жасадық. Енді Асекең жөнінде бүгін көп әңгіме айтып жатыр. Асекең аңыз адам ғой жалпы. Асекең адамның ішкі құрылысын, жан дүниесін түсінетін адам, тәрбиелей білетін адам. Асекең 92-ші жылы түрмеден келгенде мен ауданда бірінші басшы едім. Күтіп алдым, елде болды, қасында бір жайсаң жігіттер болды, апай болды, Фатима Ғалиевна. Сондықтан осы Асекеңнің тойын қазір Асекеңді білетін жердің барлығы тойлап жатыр. Біздің Түркістанда тойлап жатыр, Шымкентте тойлап жатыр. Міне бүгін мына Жамбыл өлкесіне келіп, туған жеріне келіп, Асекеңнің тойына қатысып отырмыз. Қандай керемет, мына адамның барлығы қазір Асекеңді білетіндей жадырап, бірін бірі ескі танысындай жүр. Осының өзі сол анау адамның өткен кісінің құдіреті. Сондықтан мынау үлкен жиыннан сондай бір азғап кетіп бара жатырмыз. Бағана ескерткішін көрдік, өте керемет салған, құрмет деген жақсылап мектептің атын беріпті. Нөмір бірінші мектеп екен. Өрдегі қойған постаментін көрдік. Міне қазір осы жерге келіп Құран оқытып жатыр Асекеңнің аруағына. Сондықтан осы ішкен жеген дәм оқыған Құран соғысының рухына тие берсін. Елде жақсылықтар мол болсын. Өткенімізді сол құрметтеп жүре берейік. Ақиқат түптің түбінде жеңеді. Осыдан бір ғасыр бұрын өмірге келген Асанбай Асқаровтың рухына арнап ас беріліп, тұсауы айтыс өнерін көргендер қоғам қайраткерінің қалық қаперінде қалғанына куә болып тарқасты. Есімі ғасырға жеткен тұлғадай ол сыйлауды
ұлтымызға тағдыр тағы да жазсын. Бағлан Байкөбек қызы Рауан Амангелді Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі үшін Жамбыл облысынан.